Жаңақала ауданында ауыл шаруашылығының еңбеккерлері марапатталды. Осылайша жыл бойғы жұмыс қорытындыланды. Былтыр ауыл шаруашылығы өнімдерінің сапасын арттыру бағытында 248 миллион теңге субсидия төленсе, биыл тұқымдық түрлендіру жұмыстары үшін 365 миллион теңге берілген. Қазір ауданда асыл тұқымды мал өсіруге айналысатын 29 шаруа қожалығы бар. Аудан экономикасында мал шаруашылығы басымдыққа ие. Сондықтан да төрттіліктің қарасы артып, тұқымын асыландыру жүйелі іске асуда. Мәселен, аудан аумағында қазақтың ақбас сиыры Еділбай қойымен көшім жылқысы өсіріледі. Бұл істе шаруалар жоғары сапаға қол жеткізіп отыр. Ғылыми жетістіктер кеңінен пайдаланылады. Біраз қол жеткен жетістіктеріміз бар. Анау көшім асыл тұқымды жылқылардың ішінен жаңа қалалық типін шығардық 1-2 жыл турсында. Қазір сол салада ғылыми Алматының ғылыми зерттеу институты, ауыл шаруашылығы ғылыми зерттеу институтымен жұмыс жасап жатырмыз. Қызылова ауылдық округінде осы қазір үш шаруашылық асыл тұқымды жылқы шаруашылығын өсірумен айналысады. Бес шаруашылық енді ақбас, қазақтың ақбас сиырымен, енді екі шаруашылық, біреуі былтыр, біреуі өзім биыл мына Еділбай қойын сатып алып, соны өсірумен айналысып жатырмыз. Биыл шаруалар үшін қолайлы жыл болды. Көктемгі жауын-шашын мал азығын молынан жинауға мүмкіндік берді. Бұған қоса мемлекеттік қолдаудың арқасында агроқұрылымдар техникаларын жаңартып, төрттіліктің қарасын арттыруда. Жылда нәтижелі аяқтаған шаруашылықтың бірі Бірлік мал зауыты. Биыл тұқымдыққа 2200 Еділбай қойын сатса, 1700 марқаны Иран еліне экспорттады. Мемлекетіміздің тарапынан беріліп жатқан көмектердің де көп болғанын айта кету керек. Мынау енді биылғы жылы асыл тұқымды қошқарға сатып алған мемлекет тарапынан 20 мың субсидия беріп отыр. Ол енді мына біздің асыл тұқымды қошқарды сатып алған шаруашылықтарға үлкен, былайша айтқанда, финансылық көмек болды. Ал сонымен бірге мынау асыл тұқымды мал шаруашылықтарын сатусы бар шаруашылықтарға мынау жыл аяғында аналық малды сақтап өсіргенге берілетін ақша биылғы жылы 1000 теңгеге көбейді. Значит, бұрын 1500 теңге алатын болсақ, биыл біздер 2500 теңгеден ақша алып жатырмыз. Әр жүз саулыққа шаққанда 90 бас қозы алдық. Жылқы құнын алу жоспары да орындалды. Ауыл шаруашылығы саласының өкілдері қажырлы еңбектерімен аудан өңір экономикасын дамытуға, қоғамдағы әлеуметтік тұрақтылықтың нығаюына үлес қосуда. Салтанатты жиын соң үздіктерді марапаттауға ұласты. Ерен еңбегімен танылған шаруаларға ауыл шаруашылығы саласының үздігі төсбелгісі мен министрліктің құрмет грамоталары табысталды. Рауан Диали, Ержан Тойлыбаев, Ильдар Аюпов, Ақжайық арнасы.